Германиядағы босқындардың жеке куәлігі болады. Құжат шекарадан өткен кез келген қоныс аударушыға міндетті түрде беріледі. Бундестаг осындай шешім қабылдады. Парламентшілер бұл босқындарды қабылдау үрдісін жеңілдетуге көмегін тигізетініне сенді. Тілшіміз тарқатады. 2016 жылдың ақпанынан бастап шекарадан өткен босқындардың барлығына жеке куәлік берілетін болады. Құжатта ол адамның азаматтығы, жеке номері, жынысы тіпті көзінің түсі мен бойының ұзындығы да жазылады. Ал екпе жасалғаны білім мен басқа да ақпараттар жалпы мәліметтер базасында сақталады. Бірыңғай тіркеу жүйесін Ішкі істер министрлігі ұсынған. Бұл тіркеу ұзақ уақыт алады, алайда өте қажет, өйткені біз барлық мәліметтерді бір жүйеге келтіреміз. Осы құжатпен ғана әлеуметтік жәрдемақы алады және баспанаға өтініш жазады. Жеке куәлікті қолдан жасау мүмкін емес. Бұл құжат ішкі бейберекеттікті қалпына келтіруге өз көмегін береді, дейді министрлік өкілдері. Босқындардың кейбірі бірнеше рет тіркелетін болса, кейбірі мүлдем тіркеуге тұрудан бас тартып, соңынан оның қайда кеткенін де табу мүмкін болмай қалады. Қазір Германияда шекарадан өткен 250 мың адамның қайда кеткені белгісіз. Бірыңғай мәліметтер жүйесі әсіресе босқындар үшін тиімді болып тұр. Кейбір кездері өте қиын. Тіркеу орталығына күнделікті көптеген адамдар келіп жатады. Соңғы үш күнде кезек тіпті көбейді. Мен нөмер ала алмай жүрмін. Егер бізге жеке куәлік берсе, барлығымызға да жақсы болар еді. Мен мұнда білім алу үшін келдім. Ондай мүмкіндік болады деп ойлаймын. Ортақ мәліметтер базасы болса, онда менің мамандығым туралы жазулы тұрады. Ол өз кезегінде жұмыс табуыма көмегін тигізер еді. Германия әлі де болса босқындар ең көп келетін мемлекеттің бірі. Жақында Баварияда миллионшы босқын тіркелді. Елдар Бақпаев, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия.